Ирактың бірнеше провинциясында үкіметке қарсы шерулер қақтығысқа ұласып 19 адам мерт болды. Қауіпсіздік күштері демонстранттарға көз жасаурататын газ шашып қана қоймай, оқ атқан. Халық жұмыссыздыққа, коррупцияға, мемлекеттік қызметтердің нашарлығына наразылық білдіріп көшеге шықты. Соңғы мәліметке қарағанда Бағдат, Насирия және өзге де қалаларда 400-дей адам жараланды. Елдегі жағдайдың ушыққаны сонша үкімет үш қалада коменданттық сағат жариялады. Сонымен қатар көшелерге әскери техника шығарылып, Facebook, Twitter, WhatsApp тәрізді әлеуметтік желілер тоқтатылған. Ирактағы тұрақсыздыққа байланысты Иран бұл елмен арадағы шекарасын жапқанын мәлімдеп отыр.